Еліміздегі ең алғашқы достық үйінің шаңырағы шығыс өңірінде көтерілген. Ұлтаралық достық пен ынтымақты нығайтып, әрбір ұлтқа өзінің салт-дәстүрі мен мәдениетін жаңғыртуға мол мүмкіндік беретін мұндай үйлер қазір еліміздің барлық облыстарында бар. Олардың көбі бүгін Өскеменде бас қосып, 20 жылдық мерейтойда сән салтанатпен атап өтті. Қазақстан халықтарының достығы біздің елдің баға жетпес игілігі. Құрметті қонақтар кітабы осы сөздермен басталады. 20 жыл бұрын еліміздегі ең алғашқы достық үйінің ашылуына қатысқан елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев жазған. Облысымызда 87 этномәдени бірлестік бар. Соның 20-сы біздің Өскемен қаласында. Оның ішінде тағы екеуі бар, жастық бірлестік. Екеуі, біреуі бірлік, біреуі ынтымақ. Мерейтойға орай Өскеменде достық үйі татулық пен келісімнің бесігі деген атаумен арнайы дөңгелек үстел өтті. Жиында 20 жылда атқарылған жұмысқа сараптама жасалды. Бірлігі жарасқан біздің үй деп аталған кітаптың тұсауы кесілді. Мерейтой түстен кейін Өскемендегі этноауылда мерекелік шаралармен жалғасты. Қонақтар әрбір ұлттың үйін көріп, ұлттық тағамдардан дәм татты. Біз Алматы қаласынан келгенбіз. Күрт мәдениет, этнос мәдениет үйінен келгеміз. Ускаменогорскінің әріптестерімізге мына бүгінгі мейрамызбен құттықтауға келдік. Биыл Өскеменде достық стелласы ашылып, достықтың жол картасы атты республикалық акция өткізілген. Мерейтойдың соңғы нүктесі гала-концертте жасалды. Онда еліміздің түкпір-түкпірінен келген этномәдени бірлестіктер өз өнерлерін паш етті. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ержан Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.